Қытай халық республикасында тұрып жатқан қазақстандықтар да бүгін өз таңдауларын жасап жатыр. Елдің төрт қаласында. Атап айтсақ, Бейжің, Шанхай, Гонконг және Үрімшіде сайлау бөлімшелері құрылған. Түрлі себептермен шетелде жүрген отандастарымызбен таңертеңнен бері өз таңдауларын жасауда. Қазір тікелей эфирге тілшіміз Нұрбек Бекен шыққалы тұр. Нұрбек, Қытай астанасындағы сайлау барысы қалай? Рахмет, Астана. Қазақстандағы ірі саяси науқаннан шетелдегі қазақстандықтар да шет қалмады. Қытай астанасындағы 207-ші сайлау учаскесі таңғы сағат 7-де есігін айқара ашты. Мұнда Бейжіңде білім алып жатқан қазақстандық студенттермен және түрлі себептермен Қытайға келген қазақстан азаматтары келіп, өз дауыстарын беріп жатыр. Сонымен қатар елшілік қызметкерлерімен олардың отбасы мүшелері де өздерінің белсенділігін танытуда. Сайлау басталғалы 3 сағаттай уақыт өтті. Естеріңізге салайын, Бейжің уақыты Астанадан 2 сағат алда. Бейжіңдегі сайлау барысы қалай өтіп жатыр? Оны комиссия төрағасы Марғұлан Файзуллаұлынан білеміз. Марғұлан аға, сайлау барысы қалай өтіп жатыр? Таңғы сағат 7-де осы біздің 207-ші сайлау учаскесі ашылды. Осы уақыттың ішінде 315 адам, 2 сағаттың ішінде 315 адам келіп өз дауысын берді. Әлі жалғасуда. Рахмет сізге. Естеріңізге салайық, Қытай астанасы Бейжіңнен бөлек Шанхай, Гонконг және Үрімші қалаларында сайлау учаскелері ашылған болатын. Мендегі бар мәлімет бойынша ол жақта да сайлау өте белсенді жүруде. Бізде қандай да бір мәлімет болған кезде біз сіздерге хабарлап айтатын боламыз. Астана,